Қайырлы күн, Жұматшанин ауылы тұрғындары, оның ішінде Көшке Кемеңгеров атындағы мектептің 11 сынып түлектері. Мына бүгін өздеріңіздің ұстаздарыңыз, сол мектептің ұстазы Бакиев Есеннің сұрауы бойынша сіздермен кездесуге келіп отырмын. Сол енді мен өзімді аздап таныстыра кетсем, мен сол Жұматшанин ауылының тумасымын. Есімім Ораз, фамилиям Динабеков. Сол қазіргі таңда Павлодар қаласында тұрып жатырмын. Сол енді өзім жайлы айтатын болсам, 1979 жылы әскерге Баянауылдық әскери комиссият атынан шақырылып, әскерге аттанған болатынмын. Бірінші Ленинград облысы Выборг қаласына барып түстім. Сол жерде 2 ай дайындықта болдық. Содан Өзбекстанның Самарқанд қаласына келдік. 1 ай сол жерде формировать еттік. Толық формировать етті. Сол енді 1-ші дивизион біз Ленинградтан келдік, 2-ші дивизион Польшадан келді, 3-ші дивизион Германиядан, 2-рота Ремрота Украинадан келіп, сол жерде толық құралды. Сол жерде жаңа техникалар алып, дайындап, сол 79-ның аяқ 80-ның басында сол Ауғанстан шекарасына кірдік. Түркменстанның оңтүстік Пушка деген қаласы арқылы. Содан сол жерде әскери борышымды көрдім. 2 жыл. Енді сол сияқты мұны жаңа мектеп түлектерінен сұрақтар келіп түсіп жатыр екен. Мына жерде Абкиева Айсана деген қарындасымыз сұрақ қойыпты. Алған халқы сізді қалай қарсы алды? Сол как раз 79 жылдары сол ауғанда өзі төңкеріс басталып жатқан кез болатын. Как раз сол кезде енді талибандар, дұшмандар дейміз, дұшмандар сол ана мирный жителдарға тиісіп, сол маза бермей жатқан кез болатын Ауғанстан несіне. Әрине біздің әскерге келген кезде жақсы қарсы алды, қуанды олар. Сонда екінші сұрақ, Ахметжанов Райымбек дейді. Ауған соғысында есіңізде қалған не? Соғыс болып жатқан жерде не бір қызық бола қояр дейсің. Сол қызық деген, енді біз қарауылға сондай нелерге шығып отырамыз ғой, күзеттерге. Сол мына Герат провинциясы менен біздің Шынжаң провинциясының ортасында КПП болатын, контрольно-пропускной пункт деген. Сол жерге дежурствоға шығып, қасында солдаттар бар. Сол жерде неде отырамыз, ана жерде бүкіл ауған халықтарының көліктері жүреді сол жерден. Товарлар тасиды, автобустары жүреді солар. Біз соған жаңағы неден шлагбаум жауып, түгін тексеріп, көліктерін солай өткізіп отыратынбыз. Сол енді бір күні тоқтаттық, келді, бірыңғай арбыз қауым тиеген не екен. Енді рөлде отырған жаңағы ауған халқы, олар үстін тілдерін түсіне қоймайды, олар біздің тілді түсіне қоймайды. Біз оларға орысшалап, қазақшалап айтамыз. Олар түсінбейді. Біз олардың түсінеміз. Сол бар неміз, сол үстіндегі мәшінен үстіндегі бір арбыз, қауым бірдеңелер сұрап алайық деп нетіп отқанымыз, сол сақаулар сияқты ымдап, саусақпен көрсетіп, бүйтіп. Сосын әйтеуір жетті оларға. Сол беріп кетті, бір қауым, бір арбыз. Содан кеткеннен күліп жатырмыз. Немойдың оқуында қолын өткізіп аяғды, тесті түсіндірер едік деп. Сол сияқты қызықтау да болған. Сосын мына үшін сұрақ қойып отқан Қазмұрат Ділназ дейді. Алған марапаттарыңыздың ішіндегі өзіңізге ең ыстығы осы ауған халқының марапаты благодарность афганского народа дейді.
содан кейін заты бар. Енді төртінші сұрақ, Құдай берген Ардақбек деген неше қойыпты ғой. Ауған соғысында қандай қиыншылықтар көрдіңіз? Оған жауап беретін болса, енді оған соғысы қалай? Өзі уақыттан алғамайды, күн демейді, түн демейді. Қай жерде қатты не болса, қай провинцияда шабуыл жасалып нетіп жатса, біз шақырады. Біздің енді установка реактивный артиллерийский полк. БМ-20 Сталинград дейді, установка бізде бұрынғы Катюша ғой. Сол жерге требованный шақырады, сол жерге айтқан уақытында жетіп барып көмек көрсетуіміз керек. Сол әсіресе ең қиыны сол түнгі жүріс, таулы жер, перевал, әлі метр бір шақырымға дейін құздар болады терең. Соны айналып алдымыздан танкілер не болды, шыға алмаған жерде танкі тіркеп тұрысқа алып шығады. Сондай перевалдардан өткен өте қиын болды. Алдындағы машина шаңдатып отырады, жол жөндеп көрінбейді. Жолдан оңға солға шыға алмайсың, шаңнан былай жел жаққа қарай шығасың. Неге десе алдында сапер кетеді, миналарды тексеріп отырады. Сол сапердің ізімен ғана жүріп отыру керек, оңға солға шықса минаға түсуі мүмкін. Сондықтан сол алдындағы машина не жүріп отырасың, сол жан жағың құз. Сондай қиындықтар. Сол енді мына енді түлектер биыл амандық болса 11-ші сыныпты бітіріп үлкен өмірге жол бастайтын болсалар, барлықтарыңызға тек биіктерден көріне беріңіздер. Осы мектептеріңізді тәмамдап, жоғарғы оқу орнына түсіп, өзі таңдаған мамандықтарыңызды алып, мұны отанымыздың, еліміздің патриоттары болыңдар. Енді зор денсаулық барлықтарыңа. Әрдайым тек жақсылықпен, қуанышпен, қызықпен қауышуға жазсын. Аман сау болыңыздар, бақытты болыңыздар. Қана аңсаған кешегі алғыр қыран ол, жауына алдан қарсалар, тұрғаны естелі шығарып, жүзінде ана жас қалды, амандық болып тілегі, әкетті ошақ жастарды, елім деп соққан жүрегі.